Bizim konakжай студиямызга құрметті меймандарымыз келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Кинорежиссер, документалист, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қалиолла Омар, режиссер Қуаныш Омар және оператор Абай Омар. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қалияға бүгін өзіңіз 55 жасқа толып отырсыз. Туған күніңіз құтты болсын. Ұлттық арнадан шын жүректен құттықтаймын. Сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Енді бүгін қос қуаныш өткелі отыр. Ол бірі туған күніңіз болса, екіншісі Нәубет Мағжан деректі фильмдерінің көрсетілімдері болады. Сондай-ақ, осы сіздің шығармашылығыңыздың 30 жылдығына орай сіздің алғашқы туындыңыз, иә, қателеспесек, Форточкадан қонған бақ атты деректі фильмдерінің тұсаукесері өтпек. Енді аталуының өзі ерекше. Соған тоқталып өтсеңіз, неге форточкадан қонған бақ деп атадыңыз? Енді ол форточкадан қонған бақ деп аталу себебі ол әкемнің кішкентай кезінен өзі форточкадан кинотеатрға ауылда летний клуб болған, соған қашып кино көріп жүрген әкем кішкентай кезінен. Иә, жаңа терезеден форточкадан қашып. Бүкіл аталарым бәрі имамдар ғой. Соған мен ана Құран оқысын, намаз жаттасын, намаз үйден шығармайды. Үйден шығармайды. Сол форточкадан қашып кетемін. Сол атын сонау. Содан сол неден форточкадан қонған бақ деп атып сол киноны шығарды. Бәрекелді. Қуаныш, бұл сіздің алғашқы туындыңыз ғой? Алғашқы туындым. Жалпы қалай қиын болды ма өзіңізге? Несімен қызық болды? Несімен ерекше болды? Енді алғашқы есте қалу керек қой. Жалпы актер мен режиссердің бейнесін қаншалықты аштың деп ойлайсыз? Енді оны көрермендердің өздері бере жатар. Несін? Бағасын. Бағасын көрермендердің өзі. Ал былайша айтқанда мен өзім енді бұл 50 жылдығына жасалу керек тұғын әкемнен. Енді ол кезде біз әлі кішкентай болдық. Оқып аттық, енді білім алып аттық. Ол кезге үлгер алмадық. Енді өзіміз есейіп ер жеткеннен кейін осы қасында ағайындар өзімнің ағам Абай, сосын Абдрахман өзім ағам, сосын Болат Нұрсәлім деген ағам автор несін көмектесті. Сол кісілер арқылы енді осы киноны жасадым. Енді келешекте бұның екінші бөлімін жасап жатырмын қазіргі. Ол Қалия Омар кинодан қырқылып қалған кадрлар деген. Енді кезінде папам киносына кіргіз алмаған кадрлар солар туралы болады. Оның ішінде ол тек қана ақиқат ашыла ма осы өмірде, ашылмай ма, сол папам жеткіз алмаған жаңағы нелер кесіп алып тастаған кадрлар, сол киноны қалай жасайды, әкем қалай киноны жасайды, сол жағын шығарамын. Деректі фильм, иә, сол жағы екінші бөлім. Сол екінші бөлім тіптен қызық. Ал бүгін бірінші бөлім тұсаукесері өтеді. Оны көрермендердің естеріне сала кетейік. Сағат 14:30-да Қазақстан жазушылар одағының әдебиетшілер үйінде осы фильмдер тұсаукесі баршаларыңызды осы деректі фильмдерді тамашалауға шақырамыз. Сондай ақ Нәубет Мағжан атты фильмдердің тұсаукесері өтеді. Аға, енді Мағжан жайлы тәуелсіздік жылдары аз айтылған жоқ. Сіз бұл фильмде қандай тың деректер ұсынасыз? Біріншіден бұл 1990 жылы түсірілген кино. Ең алғашқы осы ұлттық қауіпсіздік комитетінің архивтері ашылып, және біз осы алаш қайраткерлері туралы ең алғаш кино. Сол кезде мүмкіндіктерді пайдаланып, мен Мағжанның туған жерінен бастап, қайтыс болған жерінде дейін 14 жерде болып қайтқан. Міне сол кино. Бірақ сол киноны жасап жатқан кезде қандай қиыншылықтар көрдім. Және сол киноның өз экранға шыққаннан кейін де қаншама нәрселер болды. Міне бүгін мен сол жазушылар одағына келген көрермендермен сол туралы өзімнің ой толғаныстарымды білдіремін. Фильмді көрсетемін. Өйткені фильмнің өзінің эфирге шықпағанына 20 шақты жыл болды. Соны мен мына біздің республикалық мұрағатқа осы Алматы қаласындағы Алла Федоровна Сейітоваға үлкен рахмет айтқым келеді. Сол кісінің көмегі арқында бұл фильм қазір міне қайтадан жаңағы көрерменге жол тартып отыр. Бәрекелді. Мына LED дисплейден тамашалап отырғанымыздай өзіңіздің бір деректі фильмдеріңіздің бірі болар. Осыған шейін сипаттама беріп кетсеңіз өзіңіз. Енді бұл менің алғашқы Қазақстанда жасаған туындым, Тәушен фильмі. Және бұл кинонда сол кезде мысалы өте үлкен резонанс болды. Және көрермендер екіге бөлініп айтысты деуге болады. Өйткені бірі бұны киноны көрсетпеу керек деді, екіншілер көрсету керек деді. Сөйтіп талас тартысқа түсірген кино менің үлкен экрандағы маңдайымды ашқан кино деп айтуға болады. Осы киноны. Иә. Ал енді мынандай қызық нәрсені айту керек қой енді. Бұл 30 жыл шығармашылықта талай нәрсені көрдік қой. Сондықтан айтайын дегенім, әрине өзіңнің іштен шыққаннан кейін балаң жасап отқасын
мисалы карайсың го энди әке балага сынышы дейт. Кинон жасады энди. Бирақ әйтеу айтып тартып жүр мен бір екі интервьюм ішінде зора болсын. Кейіпкерсі жасаймын дейт. Мен де баяғыда сондай тұрмын. Мысалы Мағжан киносын жасаған кезде мен сол кезде Сәкен Жүнісовтер көп деген осы қайраткерлер мысалы мен кино кірген жоқ. Мен ол кезде алдыма мынандай мақсат қойдым. Мағжанның көзін көрген, Мағжанның өмірінде болып жатқан оқиғаларға куәгер адамдар бірінші сөйлейді. Өйткені олардың бәрі біздің тілімізде айтқанда ухадия шабек дейді, бәрі қартайған. Сондықтан мен бірінші солардың бәрін түсірген болатын. Қазір мысалы ертіп түстенген келген көрермендер көреді, ол кісілердің көбісі қазір жоқ өмірде. Ал бірақ сол 90 жылдардағы атмосфера фильмде толық берілген. Екіншіден тағы бір қызық, 90 жылы мысалы Қазақстанда сол Мағжанның өмірінде Мағжан үш рет ұсталған адам. Үш рет, екеуінде түрмелерден қайтып оралды, үшіншісінде ақыры атылды. Ал енді соның қиянат жасаған кезінде жанында жүрген адамдардың бірі мысалы Әбділда Тәжібаев ұлы ақындардың бірі. Сол кісі болды өмірде. Өйткені олар комсомол ақындар, а мыналар комсомол еместер. Сондықтан олар айтысты ғой енді. Сонда мен сол кісіге айтамын ғой, үш рет бардым. Енді өз аузыңызбен айтсаңызшы енді Мағжан туралы. Ешқандай айтысамай ақ қойдым. Ең қызығы сол Мағжанға мысалы айтқызамаған Әбілда Тәжібаевты мысалы Жамбыл Жабаев туралы кино түсірген кезде ол соның секретары болды. Ол киноға мен оны кіргізе алмадым. Өйткені менің авторым Сұлтанғали Садырбаев мүлдем қарсы шықты. Сонда қарап отырсаңыз директ киноның өзінің киноның жасаған киноның сыртында қанша оқиғалар болып жатыр. Сондықтан бүгінгі көрерменге жазушылар одағында мен Мағжан туралы шындықтарды айтамын, ашаршылық туралы шындықтарды айтамын. Осы дүниелер енеді ғой бүгінгі киноларды. Ендеше барша телекөрермендерімізді осы көрсетілімге шақырамыз. Абай, өзіңізді де әңгімеге қоса отырсақ, яғни 1996 жылдан бері Қали ағамыздың жанында келесіз. Жалпы қандай қиыншылықтар мен қызықтар болды сіз үшін? Не үйрендіңіз, не түйдіңіз өмірден? Енді 96 жылы Дәулет Олханов ағамыз менің ағама видеокамера алып берді. Сол сәттен бастап бұл киноға материалдар жинала басталды. Енді қалай материал жиналғанын да байқамай қалдым. Өйткені біз өзіміз басқа кино түсіріп жүріп, те ағамыз туралы кино материалдар жинай бердік. Қызықтар көп, енді оның қайсы бірін есіме түсірерін білмей тұрмын. Енді ең бірінші болып сол камерамен өзім марқұм болып кеткен әкемізді Нематұлла әкемізді барып ауылдан бірінші барып жаңаорғанға барып интервьюін жазып алып келдік. Ең бірінші кадрымыз сол болып шықты. Қалған киноның ішінде көріп жатырсыздар енді. Бәрекелді. Дегенмен сол жылдан бері оператор қызметін атқарып келесіз. Тамаша. Жалпы осы деректі киноны түсіріп келесіз. Деректі кино қандай болу керек аға? Өзіңізде осы нәрсені сұрасақ. Деректі кино біріншіден ол шын болу керек, шындықты айту керек. Екіншіден сол түсіріп отырған кейіпкеріңнің өмірін, соның кинодағы образын жасау үшін сол ортаны, сол уақытты, сол заманды толық білу керек режиссер. Егер ол сенің ортаны білмесең, ол кейіпкерді қалай алып шығасың? Сондықтан деректі киноның режиссері көркем киноның режиссеріне қарағанда интеллектуал жағынан өте жоғары болу керек. Совет үкіметі кезінде мысалы мектеп бітіріп барған балдарды фикті көркем кино түсіріп ала беретін. Ал деректі киноға сен өмірлік тәжірибесі бар адамды ғана алатын. Тарихтан да хабар аз болмау керек қой. Тарихты да білуің керек, мына өмірді де білуің керек, физик те болуың керек, химик те болуың керек, әдебиетші де болуың керек, бәрі болуың керек. Жан жақты болу керек қой. Психолог болуың керек. Бәрекелді, қазір мына Нәубетов фильмдерінен үзінді беріп жатыр ғой, осы фильмге де тоқтала кетсеңіз. Мына дәл осы кадрларды мен киномнан кесіліп алып тасталды. Және бүгін оны көрсетесіздер. Бүгін көрсетемін. Өйткені осыны, мысалы осы фильмді 92 жылы эфирге шықты ғой. Иә. Міне 20 жыл болып отыр. Сонда мына Германиядан келіп елшілік арқылы осы фильмді сатып аламыз деді, Германияны көрсетеміз деді. Қазақ халқына 20-шы ғасырда жасалған осы ұлы геноцидті көрсетеміз деді. Сонда менің сол кездегі директорым Әбжан Жақсыбеков деген қолына қайшыны алып тұрып осы кадрларды қырқты. А мен Міржақыптың мәйітін алып келуге Беломор каналы кеткен болады. Егер өзім болсам оны түбір үстімде қырқызбаймын ғой. А келсем уже аналар айтыпты бұндай қырқылған кадры бар жоқ киноларды көрсетпейміз деп. Сондықтан мен айтайын дегенім бар ғой, мына әртүрлі басшылар болады осы киноның маңында. Бірі осы қазақтың тарихын, тағдырын ашатын кино жасауға саған жағдай жасайды. Ал екіншісі сені жаңағы алдыңнан қырқат басқа қылады, әйтеуір шындық ашылмау керек. Ойбай, оны айтуға болмайды, жалтақтай береді, Мәскеуге қарайды, Кремльге қарайды. Егемендік деген не? Егемендік деген алдымен өзің жан жағын қымтауың керек. Егер біз өз тарихымызды білмесек, біз болашақтан
Үміт үтудің өзі қиын. Әрине, енді шығармашылық адамының қиындығы мен жұмысының қызығы да осыда жатқан шығар. Аға, ал қазір қандай фильмнің аясында жұмыс істеп жатырсыз? Мен дәл қазір менің Сәуле Омарова деген қызым бар. Осы Жүргенов атындағы өнер академиясында оқиды. Сол өзіне жаңағы курстық жұмыс ретінде боксер таңдады. Содан Серік Сапиевті таңдап алған болатын. Әрине ол өзінің курстық жұмысын жасады ол қыз. Енді өзінің шамасы келгенше. А бірақ мен енді Серікті көргеннен кейін, танысқаннан кейін, енді жан-жағында жүрміз ғой, біріміз оператор болып, біріміз басқа. Сондықтан қазір біз үлкен толық метражды жаңағы Серік Сәпиев және Абай спорт мектебі деген киноны түсіріп жатырмыз. Серік Сәпиев жайында жалпы. Серік Сәпиев жайында, бірақ Серікті Серік етіп отырған әлемде қазір Серік сияқты боксер жоқ. Ал соның артында мысалы үлкен мектеп жатыр. Мен осы мектепті біз зерттеп білгіміз келіп жүр. Сондықтан мына Қарағандыда, Абайда, Вольный деген ауыл бар, ол жерде үлкен түрмелер ғой. Соның ішінде жаңа сол жерде өскен Серіктің әкесі де, Серіктің әкесінің інісі де бәрі боксер болған. Өйткені анау жан-жағың бар түрменің шыққан адамдар болғаннан кейін сонымен қатар өмір сүру керек қой. Бір жағынан сол қызық. Сондықтан ол кинода Құда қаласа осы олимпиада алдында эфирге шығады деп ойлаймын. Және ол киноға біріншіден маған киноның өзінің осы экранға шығу үшін, жасалыну үшін көмек беріп отырған Руслан Тушиев деген азаматқа мен рахмет айтқым келеді. Ол да өз Серіктің жаңағы тренері, ұстазы. Жақсы, бәрекелді. Қуаныш, өзіңіз енді әкеңіздің жолын басып келесіз. Яғни сіз де осы саланы таңдадыңыз. Жалпы әкеңізден үйренген бір қандай керемет қасиеттерді айтар едіңіз? Ойыңызға үлгі тұтатын. Мен енді әкемнен кішкентай кезден осы әкемнің қасында жүрмін, киноларды қалай жасайды, қалай не істейді. Енді әкемнен өзі енді былай айтқанда Қожа Насыр Кісір дейді ғой. Иә. Әкем өзі жаңағы кітап жазып шығарды. Қайла Қожаның қиқаялары деген кітап. Иә, оны доктор антрология жазды. Енді өзіңіз енді несіз айтып отырсыз енді? Дегенмен. Сонда енді өмірін қалай түсірілген енді өзі былай айтқанда қалжын бас кісі дейді. А бірақ үй кезінде кейбір кезде болады енді қаталдау болады, несі болады. Енді дегенмен отбасылық тәрбиеде кішкене қаталдау дейсіз. Қаталдау болады енді ұрысады, енді ананы дұрыс істе, мынаны дұрыс істе деп ақылын айтады енді. Жақсы. Жақсы, біз таңды таңға ұрып әңгімелесуге болар еді, бірақ эфир уақыты болғаннан кейін шектеулі. Дегенмен келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз, еңбектеріңіз жансын. Құрметті көрермендер, бүгін сағат 14:30-да Қазақстан Жазушылар Одағының әдебиетшілер үйінде Нәубет, Мағжан және Қалиолла Омаров «Форточкадан қонған бақ» атты деректі фильмдерінің тұсаукесері болады. Баршаларыңызды шақырамыз. Студиямызда қонақта болған кинорежиссер, документалист, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қалиолла Омар, режиссер Қуаныш Омар және оператор Абай Омар. Өздеріңізге де сәттілік тілейміз. Әрқашан да шығармашылықтарыңыз өрлей берсін, жаңа туындыларыңыз көп болсын деген ниет білдіреміз. Құрметті көрермендер, арнадан алыстап кетпеңіздер, сіздерге әсем ән жолдаймыз.